Assalamu alaikum Kazakistan. Sizlermen Semey Tele Arnası Salim Semey bağdarlamasını bastaymız. Bugünkü bağdarlama jürgüzüşleri men Azamat Kalimbek jene әріптесім Күлназ Каукен. Бізді тамашалап отырған барша көрерменге сәттілік тілейміз, қайырлы таң дейміз, таңымыз нұрлы болсын, жемісті, жеңісті, табысты күн тілейміз. Қымбатты көрермен, 2023 жыл атаулы таталарға толы жыл. Толығырақ тоқталып өтетін болсақ, биыл даңқты қолбасшы көрнекті мемлекет қайраткері Сұлтан Бейбарыстың 800 жылдығы, өнер саласының дамуына өлшеусіз үлес қосқан қазақ даласының ұлт жанды тұлғасы Темірбек Жүргеновтің 125 жылдығы және атақты математик, ғалым, профессор Төлеубай Амановтың 100 жылдығы аталып өтіледі. Төлеубай Амановтың Семей қаласындағы нөмір 16 мектепте білім алғанын білеміз. Ғалымның өмірбаяны жайлы арнамызда бейнематериалда жасалған болатын, назарларыңызға адам уақыт оқиға бағдарламасынан үзінді ұсынамыз. Төлеубай Ыдырысұлы Аманов 1923 жылы 28 тамызда Қазақ АКСР-нің Семей губерниясы, Семей уезі, Новопокров болысының Құрманғожа ауылында дүниеге келген. Ғалым, физика-математика ғылымдарының докторы. Қазақ ССР ғалымдар академиясының корреспондент мүшесі, екінші дүниежүзілік соғыс ардагері, профессор. Төлеубай Амановтың саналы өмірі большевиктік коммунистік жүйе дәуірінде өтті. Алаштың ресми бірінші астанасы болған Семей қаласына іргелес, Ертіс өзенінің жағалауына жақын орналасқан Құрманғожа ауылында шаруа болған Ыдырыс пен Бақыт Амановтардың отбасында дүниеге келген. Төлеубай Аманов тағдыр қыспағына қарамастан бар ынта жігермен білімге ұмтылды. Семейдегі қазақ орта мектебін үздік бітіріп, жастайынан қоғамдық жұмыстармен айналысқан. Шахматтан бірнеше дүркін қала чемпион атанған. Поэзияға әуес Төлеубай Амановтың өлеңдері сол кездегі Қазақстан пионері газетінде бірнеше рет жарық көрген. Сондай ақ Төлеубай Аманов 30-шы жылдардың танымал әндерінің біріне айналған «Три танкиста, три веселых друга» әнінің қазақша аудармасының авторы. Әкесі қарапайым жұмысшы, темір жол қызметкері, шешесі үй шаруасында болған. Үш ағайынды кісі. Қаланың мектебінде оқып бітірген, бірақ тумасынан сол математика ғылымына өте икемді болған. Қазір айтамыз ғой, дарынды деп. 41-ші жылы оқып жүрген кезінде, енді ол заманда барлық ер адамдар әскерге шақырылды ғой, сол себепті ол кісіні Түркіменстандағы Шыршық қаласында Орталық Азияның әскери округының арнайы әскери курстарына жібереді. Ол жақтан оралғаннан кейін Алматыдағы, бізде Алматыда жаяу әскер училищесі болған, сонда оқиды. Содан кейін 1943 жылы дәл сол уақытта ең қызу майдан болып жатқан екінші Украина майданындағы 310-шы атқыштар дивизиясына жіберіледі. Бұл дивизия өзінің жұмысы болған дейді шабылдау әрекеттерін Днепрді алудан бастайды. Яғни сол 43 жылғы өзі ең үлкен шайқас, Днепр үшін шайқас болған, сол шайқасқа Төлеубай атамыз қатысады. Осы шайқастағы ерлігі үшін Төлеубай Аманов пен оның бірқатар жауынгер жолдастары үкіметтік наградаға ұсынылады. Бірақ далалық, одан кейін тыл госпиталіне жіберілген Төлеубай Ыдырысұлы майдан даласында ұшыраспай әскери орденін ала алмай қалады. Елге қайтқаннан кейін қоспалдақ пен осындағы вокзалдан ағайын тосқандары бәрі тосып алып, содан мен оқу оқимын деп сол бірінші курсын бітіріп кетті ғой. Енді ол жаққа баруға шамасын қаншалықты келген келмеген білмеймін. Осындағы біздің пединститутқа мұғалімдер институтының физика математика факультетіне оқуға түседі. Дарындылығымен көзге түскен Төлеубай Аманов ұстаздық қызметке шақырылады. Сол уақыттан оның ғылыми, педагогикалық өмір жолы басталады. Ұстаздық қызметін ғылыми зерттеуісімен ұштастыра білген Төлеубай Ыдырысұлы көп ұзамай 1949 жылы ССРО ғылым академиясының Мәскеудегі Стеклов атындағы математика институтының аспирантурасына түсу мақсатында емтихан тапсырады. Бүгінгі философиядан білім өте жоғары болған. Орыс тілі әдебиетін өте жақсы білген.
орысша қазақша жазу сызудың бәрін өте жақсы білген. Оның үстіне математикадан өте дарынды болған. Ұстаздық жұмысымен көптеген өзіне шәкірт дайындады. Ол кісі екінші ғалым еді. Ғалым ретінде өзіне 11-ден артық ғылым кандидаттарын қорғатты. Енді сол шәкірттері бар, жалпы әріптестер, математиктері бар арқылы ол кісінің тұлға екендігін бүгін қайтып болғаннан кейін де мойындап. Төлеубай Аманов әлемдік деңгейдегі ең үздік математиктердің қатарына еніп, дүниежүзілік математиктер конгресіне қатысқан ғалым. Қымбатты көрермен, хабарымыздың алғашқы сағатын Қазақтан шыққан математик Төлеубай Амановқа арнайтын боламыз. Студиямызда қонақта Төлеубай Аманов атындағы нөмірі 16-шы орта мектеп директорының тәрбиесі жөніндегі орынбасары Маржан Дауытбекқызы Ашгожина және 11-ші сынып оқушысы Мәди Қайратұлы. Студиямызға қош келдіңіздер. Қош көрдік. Көңілдеріңіз қалай, Маржан апай? Өте жақсы. Тамаша. Маржан ханым, енді мектебіңізге Төлеубай Амановтың есімі қай жылы берілді, содан бастасақ кіресіз? Енді еңбегім мен есімі бүкіл дүниежүзіне әйгілі болған ғалым, профессор, Қазақстан ғылым академиясының корреспондент мүшесі Төлеубай Амановтың есімі біздің мектебімізге 1994 жылы 31 қаңтар күні берілген. Міне сол күннен бастап біздің мектебіміз осы ғалымның атында. Енді ғалымның атындағы мектепте бүгінгі күні өзім ең бірінші жұмыс істеп жүргенімді мақтан етем. Енді бүгінгі күнде біз Төлеубай Ыдырысұлы Амановтың аманаты біз 100 жыл толғалы отыр. Ал біздің мектебімізге биылғы жылы 100 жыл толып кетті. Осы екі үлкен дата бізге бір-біріменен біріне кейін бірі келгені бір жақсы нышан. 90 жылдықта мектебімізге 90 жыл болған кезде де Төлеубай Амановқа 90 жыл болып біз сонда тойлаған болатынбыз. Биыл енді 100 жылдығын тойлауды бастап кеттік. Қос мерейтойдан кейін ары қарата осы жұмысты жалғастырып кеттік. Енді жаңа тойлауды бастады деп жатырсыз. Ғалымның 100 жылдығына арналған жоспарларыңызбен бөліссеңіз, қандай іс-шаралар өткізіледі? Енді бірінші осы қаңтардың 10-нан бастап жоспарымыз бізде бекітілді. Ғасырлық ғұмыр тағылымы деген тақырыппен жоспар құрдық. Осы жоспарды ең бірінші күндері біз жоспарымызбен лездемен оқушыларымен лездемен өткізе отырып жоспарымызбен таныстырдық. Енді біздің алдағы жоспарымызда жас аманшылардың клубтарының жұмысы, Төлеубай Амановтың бойындағы ізгі қасиеттер, семинар, коучингтер өтеді. Әлем мойындаған қазақ ғалымы деген тақырыпта сынып сағаттары өтеді. Содан кейін пәндік 10 күндіктердің барлығы осы Амановқа арналады. Бүгінгі күні қазіргі осы дүйсенбіден бастап бізде физика математика 10 күндігі өтіп жатыр. Бірден осы Амановқа әрбір іс-шараның барлығы Амановқа арналып отыр. Енді Мәдинің ең сүйікті пәні қайсы екен? Білейікші. Менің ең сүйікті пәнім ол Қазақстан тарихы мен математика болды. Қазақстан тарихы математика, иә? Тамаша. Енді осындай қасиетті шаңырақта оқу сіз үшін мәртебе шығар, иә? Бір жағынан. Иә, мен осы Төлеубай Аманов атындағы 16-шы мектептің оқушысы, 11-ші сынып болашақ түлегі Қайратұлы Мәдин. Мен осы мектепте оқығаныма мақтан етемін. Осындай физика, математика ғылым докторына сондай ғылым тәрбие алып жатқаныма өзім мақтанамын. Енді бірінші сыныптан сол мектептесің ғой, 16-шы мектепте. Бүгінгі күнде уақыт қалай тез 11-ші сыныпқа да аяқ басып отырсың. Енді болашақ мамандығыңды қай саламен байланыстырғың келеді? Дүниежүзі тарихы мен география, мұғалімдікке ұстаздық. Тамаша. Енді Мәди мырза, жаңа енді өзіңіз айтып өттіңіз, рұқсат болса енді өзіңіз оқып жатқан мектептің жаңа Төлеубай Ыдырысұлы Аманов атамы жайлы не айта алар едің? Мен өзім Аманов атамы жайлы, өзім өнеге тұтатын қасиеттерінің бірі екінші дүниежүзілік соғысқа барып қатысуы, онда көптеген қиындықтарды көруі, физика, математиканың ғылымы, докторы. Және де сол екінші дүниежүзілік соғыстың батыры деп есептеймін, соны өнеге тұтамын. Өте дұрыс, иә. Барлық ер азаматтары өнеге тұтатын жағдай бұл.
Şunumen de endi elge qospaldaq pen oraldı dep jana da qalımdar aytıp atır qoy, soğan qaramay jinagi qılımğa, bilimge degen ımtılısı joğarı bolğan eken Tülebay atamızdıñ. Endi jana josparlarıñız köp, köp jinerden oquşılarğa nasihattawda, ya. Endi bizlerge negizi amanıptı nasihattaw bizlerin üzdüksiz jüredi qoy. Qayqağın ötken endi özim zamanıp mektebi bolğandıqtan biz bükül dünya jüzine äygili qalımnıñ ömürün onun jürüp ötken jolın nasihattaw bizde eş qaşan da toqtap qalğan joq. Endi bizim mektebimizde qarap otsaŋ eñ qutlu närse biz mektebtiñ murajayı deymiz. Mektebtiñ murajayında ol tarih. Tarih tağılımındağı eñ qutlu materialдардын biri осы Амановтың өзінің бас құжаттарынан бастап, ғылыммен айналысқандағы жазбалары, одан кейін өзі ұстаған шоты, одан кейін қаламы, енді тіпті қызы Нұргүл деген оқыстық ғалым қазір бізге соны Алматыдан өзі отырған орындығы мен үстелін қойызбен салып жіберген. Жанар Түркібаевна барып соны тосып әкеліп, қазіргі күнде біздің музейімізде бұл бірге өзінің орнын тапты. Бұл бірінші нәрсе. Енді екінші қарап отырсақ, бізді Амановтың ұрпақтары өзінің әкелерін дәріптеуге өте көп көмек жасады. Мектебімізде осы Амановтың бюсті қойылды. Оған бүкіл осы жаңа өздеріңіз видеороликтен көрдіңіздер. Жолын бетіп, Қажи Нұрсұлтановичтің ұрпақтары, бұл кісілердің барлығы келді. Келіп соған қатысты. Бүкіл Нәзиша ханымына қазір математикадан мықты сабақ беріп жүрген қазіргі танымал осы кісілердің осы біздің Төлебай Амановтың шәкірті. Ол кісілер келіп қатысып өздерінің тілектерін айтқан болатын. Ол бюстенді қазір қарап отырсақ, мектебіміздің бірінші қабатында орналасып тұр. Әр оқушы өзі бір мақтаныш сезімменен жанынан өтеді. Қай кезде болсын жаңа қарап отырым видеодан, соның жанында тұрып, оқушылар фотоға түсіп, жанында тұрып интервью беріп жатқанның өзі үлкен мақтаныш сезім. Екінші, үшінші бір нәрсе бізде осы Төлебай Аманов атындағы ұрпақтары ашып берген атаулы кабинет бар. Енді атаулы кабинетте қазіргі міне Амановшылардың барлығы сол кабинетте отырып, білім нәрімен сусындап, ғылым жолына қарата аяқ басып келе жатқан ұрпақтар сонда білім алып жатыр. Күнделікті сабақтарын сонда өткізеді. Кіріп бара жатқан Аманов атындағы атаулы кабинет деген жазу бар. Қарбысын тек қана бұның өзі оқушыға күнделікті беріп жатқан тәрбиенің бір тұсы ғана. Ал енді Амановшылардың клубы өзі жеке жұмыс жасайды. Қанша бала бар екен ол клубта? Енді болашақ математиктер ғой. Не болашақ математиктер? Олар болашақ математиктер көбіне ғылым саласына қарата, көбіне бізде конкурстар бар, ғылыми жұмыстар бар, соған айналысуда сол топ жаңағы жұмыс жасап отырып бастап кеткен, осы уақытқа дейін бастап, олимпиадалардан орын алып келе жатқан, жүлделі орын алып келе жатқан оқушыларымыздың барлығы осы клубтың мүшелері. Қазір енді мектепте қанша бала оқиды сіздерде? Бізде 918 бала оқиды. 918 45-ші мектепке кетті біраз бала. Енді ғылым, физика, математика ғылымдарының докторы осы Төлебай Ыдырысұлы Амановтың атына берілген мектепте оқитын оқушылардың енді осы математика, физика бағытында да жетістіктер аз емес шығар. Әрине бар. Өйткені бізде көбіне айтып тұрмын ғой, олимпиадалар, қалалық олимпиадалар, облыстық олимпиадалар, осы пәндік олимпиадалар. Жомарт Базинович атындағы олимпиада бар бізде. Өзі мектепте осы көпті көп деген жылдар біз мектепте өткізіп келдік. Қазір қала алды, қала көлемінде өтеді ол да. Міне осылардың барлығы осы Амановтың атамыздың жолын жалғаған Жомарт Базиновичтің ол деген мықты математик болды. Ол кісінің атында атаулы кабинетіміз бар. Ол кісі де математик, мысалы жаңағы Амановтың шәкірті Жомарт Базенұлы. Жомарт Базенұлының шәкірті біздің оқушыларымыз болып та олимпиададан орын алып, ғылыми жобалармен көбірек айналысып жатыр. Осыларды осыны бастауыш кластың оқушылары осы Амановтың өмірін зерттейді. Бастауыш кластан бастап зерттеу жұмыстарын жүргізіліп жатады. Қызығушылығы жоғары. Қызығушылығы өте жоғары, иә. Өйткені жақсы сұхбатымызды сәлден кейін жалғастыратын боламыз. Қазір көрермендеріміздің назарына Еркежан Еркеназ Төлеубекова дайындаған Білгенге Маржан Айдарын ұсынамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Тамашалайық. Қайлы күн.
күн. Сіздермен бірге Еркен Төлеубекова. Бүгін біз сіздермен шаштараз мамандығы туралы айтатын боламыз. Шаштараз бұл сырт көзге оңай кәсіп болып көрінгенмен олай емес. Себебі шаштараз жай ғана шашты қиып қоймай, оны әр адамның келбетіне сай қылып қиып, бұйралап әсемдеп береді. Бұл мамандық өнерлі болуды қажет етеді. Өйткені шаш қоюдың өзіндік қыр-сыры бар. Шаштараз бүгінгі күнде өте креативті мамандықтардың бірі және жоғары беделге ие. Шаштараз мамандығы туралы ақпарат алу үшін Елмира апайымызға сұхбат алуға келдік. Сәлеметсіз бе, Елмира апай? Өзіңіздің мамандығыңыз туралы айтып берсеңіз. Маған шаш әрлеу ұнайды, сондықтан мен шаштараз болып жұмыс істеймін. Осы мамандықты таңдағаныңызға не себеп болды? Маған шаш әрлеу ұнайды, қыздардың сәнді болып жүргенін ұнатамын. Шаштың әдемілігіне, сау болуына қандай факторлар әсер етеді? Дұрыс тамақтану керек, шашты күтіп ұстау керек. Шашқа арналған қандай кәсіби косметикалар қолданасыз және неліктен олар ұнайды? Шашқа түрлі маскалар бар қазір, бальзамдар бар. Мысалы, майлы шаштарға арналған бальзамдар бар. Құрғақ шаштарға май қосылған бальзамдар жағуға болады. Майлар бар қазір түрлі басқа жағатын, шашқа жағатын. Соларды қолдануға болады. Қазіргі кезде қандай шаш үлгісі трендте? Ұзын шаш па, әлде стильді қысқа шаш па? Әркімнің талғанына байланысты. Әр түрлі шаштар трендте. Еркендас, мен саған қазір шаш өру үлгісін көрсетейін. Жақсы. Еркендас, шашты бітіп төбе жағын жинап аламыз. Шашты резинкасын көрсету үшін шашпен жауып қоямыз. Сұхбатыңызға көп рахмет. Еңбегіңіздің жемісін көріңіз, клиенттеріңізді әдемлеп, жақсы көңіл күй сыйлап, мол табысқа кенеле беріңіз. Сау болыңыз. Сау болыңыз, рахмет. Ал енді құрметті көрермендер,
Мне шаш үрудің үлгісін өздеріңіз көріңіздер. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Тамаша, осындай керемет бейнематериал дайындаған біздің Еркеназ Төлебековаға алғысымызды білдіреміз кішкентай әріптесімізге. Ал біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Естеріңізге сала кетейік, Қазақтан шыққан математик тақырыбында бірінші сағатымызда әңгіме өрбітіп жатырмыз, қымбатты көрермен. Енді Маржан ханым тағы бір сауал қойғым келіп отыр. Төлеубай Ыдырысұлы Аманов туралы тағы біз білмейтін қандай ақпараттар бар? Несімен бөлісер едіңіз? Әлгі жігітке жеті өнер де аз дейді ғой қазақта. Бұл кісі бойына барлық өнерді жиып алған кісі. Сол кезде шахматты керемет ойнаған екен. Шахматта республикалық жарыстардан жүлделі орынды алып келген. Екінші бір немесе бұл кісі өлең жазған. Сол кездегі Қазақстан пионері деген газет болған ғой. Сонда осы өлеңдерде баспадан шығып тұрған екен. Одан кейін бір қасиеті, өлеңді жақсы айтқан, гитарада ойнаған. Одан кейін бір қасиетін қарап отырсам, ана три танкиста, три веселых друга деді ғой, бағана айтты өлеңін орысшадан қазақшаға аударған кісі. Сонда аудармашы ретінде де біз бұл жерде бір өлең болса да, жаңа аудармашы ретінде танып білдік. Осындай қасиеттері. Және де екінші бір керемет қасиеті өзінің студенттеріне керемет қамқор болған. Студенттерінің диссертацияны қорғауына, одан кейінгі өмірінде жұмысқа орналасуына барлығына қол үшін беріп отырған, сонда еңбекқорлыққа деген адалдыққа, кіші пейділдікке, сондайға өз сондай адам болғанда, жаңағы өзінен кейін шәкірттерінде осыған тәрбиелеген кісі. Енді ол кісі шынында да ғалым ғой. Сонда бүкіл дүниежүзілік конгресске, математиктердің конгресіне қатысқанда, Швейцарияда да қатысқан, одан кейін ақшта, содан кейін Москвада қатысқан. Енді ол кезде ойлаңыз, мындай жерлерде қатысқан ғалым қазақтан біреу ғана болған десем айта аламын. Осы Төлеубай Ыдырысұлы Аманов болған. Ол кісімен салыстыру және жалғастыру теориясы жайында өзінің жұмысын қорғаған. Кейіннен Аманов кеңістігін ашқан. Аманов кеңістігі деген біздің мектебімізде тұр. Сол кеңістікті біз жазып бірінші этажға формуласын қойып қойғанбыз. Енді бұл кісінің еңбегі әсіресе мына математика саласында функциялар теориясы мен функционалдық анализ және дифференциалдық теңдеулер бар ғой. Осы тақырыптағы еңбектері шан теңіз. Қазіргі күнге дейінгі Гүлназия ханымдардың қолданып отырғаны, ол кісілердің осы Амановтың беріп кеткен әдістемесі барлығын қолданып отыр деп ойлаймын. Енді осындай сан қырлы тұлғаның жаңағы жеке заттары музейлеріңізде тұрғандығы, иә, жаңағы өзіңіз де айтып өттіңіз, бастауыш сынып оқушылары келіп қарап, жаңағы қызығушылық танып жатыр деп ерекше бір әсер алатын шығар, иә, осы орындықта жаңағы Төлеубай атамыз отырған деген сияқты осы үстелде жұмыс жасаған. Иә, әрине, музейге, мұражайға кіргеннен бастап біз өзі мұражайда қалай жүру, қалай экспонаттар қарау деген. Сонда Амановқа келген кезде көздер жанып кетеді. Ол кісінің үлкен суреті қойылған, орындығы тұр жаңағы. Екінші жағынан біздің мына оқушыларымызды Мәди деп біледі ғой. Мәди өзі айтуға да болушы еді. Жаңағы біздің мектебімізде гимн бар. Сол гимнде де мысалы Аманов пен ат естіліп алысқа танымал болған деп кәдімгідей мақтанышпен айтады ғой ана гимнді балаларымыздың барлығы. Сондай осы да біздің ерекше жұмыстарымыздың бірі. Енді бұл ары қарай да жалғасын тауып келе жатыр, әлі де жалғасын табады деп ойлаймын. Бұл жұмыс биылғы жыл біз үшін ерекше жыл. 100 жылдығына келгенде бұл кісіні осы жас ұрпаққа танытуда біз аянбай еңбек ететінімізге сенімдімін. Тамаша, енді сіздерді осындай атаулы күнмен шын жүректен құттықтаймыз. Жұмыстарыңызға сәттілік, істеріңізге береке берсін. Арнайы уақыттарыңызды бөліп арнамызға келіп сұхбат беріп жатқандарыңызға алғысымызды білдіреміз. Таңғы сіздердің тілектеріңіз болса біздің көрермендерімізге айтар. Маржан ханым, мархабат. Енді құрметті Семей тұрғындары, Семей қаласына келген қонақтар, Абай облысының қонақтары десем де болады. Абай облысының тұрғындары, сіздерге әр қашанда, әр күндеріңіз, әр сағаттарыңыз сәттілікке толы болсын дегім келеді. Жас ұрпақты тәрбиелеуде біз әр қашанда тарихымызды ұмытпай, тарихымызды таныта білуге тәрбиелесек деп ата-аналарға да жалпы қоғамдағы әрбір қоғамның мүшесіне айтқым келеді. Біз еш уақытта осы бала тәрбиесіне келгенде, ұрпақ тәрбиесіне келгенде бей жай қарамасақ дегім келеді.
Таң астарыңыз, таң күндеріңіз сәтті өтсін. Ой, рахмет. Мәдей. Көп рахмет. Мәдей өзің. Семей тұрғындарына қайырлы таң дейін. Осы күндеріңіз сәтті өтсін. Ауырмаңыздар. Денсаулықтарыңыз мықты болсын. Енді Қазақстанда мәжіліс пен мәслихат депутаттарына сайлау науқаны басталды. Бүгінгі қозғайтын тақырыбымыз екінші сағатымыздың мәжіліс пен мәслихаттар қайта жасақталады. Осы тақырыпта өздеріңізбен әңгіме өрбітетін боламыз. Студияда қонақта таныс болыңыздар. Айрат Базенов, қоғам танушы ағамыз. Қош келдіңіз аға. Айрат мырза, қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз жақсы. Барлық семейліктерге қайырлы таң дегім келеді. Біз үлкен жаңа жылды 2023 жыл жаңа саяси реформалармен басталды. Соның бір ретінде бүгінгі біздің парламентіміздің жергілікті мәслихаттардың сайлауымен басталды. Жаңа сенат депутаттары анықталып жатыр. 19 наурызға бүкіл елімізде парламент және мәслихат депутаттарының сайлауы қойылып жатыр. Қатардағы Қазақстан азаматтары, халқымыз үлкен үмітпен ұлашытқан кезде жаңа парламенттің құрамының анықталуы, жаңа мәслихаттардың анықталуынан үлкен үмітпен қарап отыр. Өйткені жалпы әлемдік геосаяси жағдайлар, Қазақстанның және бүгінгі экономикалық әлеуметтік жағдайы азаматтарға ұлашытқан кезде үлкен жетістіктер, жеңістерге жетуге қажетті ережелерді, заңдарды шығаратын жаңа органның депутаттарының сайлануынан үлкен үмітпен қарап отыр. Тамаша. Енді қазір қоғамда мынандай пікірлерді естіп жатырмыз. Осы жолғы сайлау жаңаға қызу болмақ, ерекше болмақ деп жатыр. Енді жалпы сіздің пікіріңізді білсек, парламент мәжілісі мен мәслихат сайлауының маңыздылығы қандай деп ойлайсыз? Иә. Біз бір нәрседен жәнегі бір нәрсені анықтап алуымыз керек деп ойлаймын. Бұрынғы сайланған депутаттардың жаңа депутаттармен ауысуы 180 градусқа қоғамның өзгерісіне әкелмеуі мүмкін. Былайша айтқан кезде азаматтардың күнделікті өміріне әсер ететін заңдардың қабылдануы, олардың жәнегі өмір сүруінің жағдайын жақсартуға қажетті ережелердің қабылдануы 98 депутаттың немесе жергілікті мәслихаттардың депутаттарының ауысуымен келе салатын нәрсе емес. Бұл үлкен жүйе деп ойлаймын. Мысалы, парламентаризм институты бұл тек қана парламенттің депутаттарының ғана жұмысы емес, осыған қажетті басқа да институттардың, мысалы, стратегиялық зерттеулер институтының, заң және заң шығаруды зерттейтін институттардың жұмысының жәнегі топтамасынан жинақталатын. Сондықтан біз үлкен үмітпен бұған жәнегі қарағанмен, біз бұл кездегі бір депутаттарды, мысалы, жаңа Қазақстан құрамыз, жаңа адамдар келу керек деген айдармен шын мәніндегі кәсіби заң шығарушы саладағы жүрген біздің мықты заңгерлеріміз бен мықты депутаттарымыздан да айырылып қалмауымыз керек деп ойлаймын. Өйткені олар жалпы парламентаризмнің, жалпы парламенттің, заң шығарудың, былай айтқан кезде халық атынан өкілдік етудің жәнегі жүйесін білетін біздің кәсіби жәнегі депутаттар да бұл кезде тек қана жаңалар келу керек, тек қана жаңа адамдар келу керек деген айдармен олардың кетіп қалуында біз жәнегі кетіп қалуына да мүмкіндік бермеуіміз керек. Шын мәнінде кәсіби болатын болса, өз саласының, мысалы, өз саласының кәсіби қызметкері болатын болса, біз олардан керісінше олардың білгені мен тәжірибесін пайдалана алуымыз керек деп ойлаймын. Бұл енді жаңа мәжіліс пен мәслихаттың кезектен тыс сайлауы 19 наурызға белгіленді деп айттық. Енді қайта жасақталу, мысалы, сіз айтып отырған саяси институттардың жаңаруына септігін тигізе ме, қалай ойлайсыз? Әрине, жаңа сайланатын депутаттар бұл белгілі бір жәнегі қазіргі сайлау алдындағы жәнегі үгіт насихат жұмысы, сайлау алдындағы саяси белсенділік біздің қоғамымыздағы көп проблемалардың шын мәніндегі
түп нұсқасын лайшытқан кезде түбірін ашып береді. Өйткені сайлау алдындағы кандидаттардың сайлау алдындағы болашақ депутат болам деген жергілікті атқа жәнегі деңгейдегі республикалық деңгейдегі жәнегі өкілдік ету органдарына барам деген депутаттар қоғамның дамуына кедергі болып жатқан түбірлерді лайшытқан кезде жоюға қатысты жаңа мысалы ой толқу жасайды, ой түрткі жасайды. Біз бұрын көре алмай жүрген, мүмкін көре алмай жүрген, біле алмай жүрген, ашып айтуға мүмкіндігіміз болып жүрмеген нәрселерді мына жаңа парламентке баратын депутаттар ашып көрсетуі мүмкін. Сондықтан бұл парламент сайлауындағы парламент сайлауының нақты 19 күні, 19-шы наурызда болған күні және оның нәтижесі емес. Бізге ең қызықты мәселе осы 19-шы наурызға дейінгі қалған аз уақыттың ішіндегі депутаттардың осы болашақ депутаттардың осы проблемаларды ашуында деп ойлаймын. Егер де 19-шы наурызға дейінгі саяси процестер әрбір кандидаттың өз бағдарламасын дұрыс ұсыналуы, сол бағдарламаға қажетті өзекті мәселелерді белгілей алуы, міне осы 19-шы наурызға дейінгі саяси процестер болашақ депутаттардың жұмыс қызметінің бағдарын анықтайды. Егер де 19-шы наурызға дейін ешбір жәнегі шын мәніндегі біздің қоғамымыздағы, біздің өміріміздегі проблемалардың түбірі ашылмаса, олардың себебі айтылмаса, оларды жоюдың жолдары жалпы кандидаттармен көрсетілмесе, онда сайланған депутаттарымызда бұрынғы парламенттің немесе оны жойудың жолдарын жүзеге асыратын әрекеттерді істейді деп айта алмаймын. Сондықтан біз 19-шы наурызға дейінгі саяси процестерді, кандидаттардың өз бағдарламасын қорғай алу мәселесін ең маңызды мәселе деп айтамыз. Енді бүгінде өзіңізде айтып отырсыз, жаңа бағдарлама әзірлеу керек, егжей тегжейлі жаңа қарастыру керек, халықтың проблемаларынан олар хабардар болу керек дейміз. Қандай талаптар қояр едіңіз? Болашақ депутаттарға болар. Енді бізде екі жүйе бойынша мажоритарлық және пропорционалдық сайлау жүйесі бойынша жаңағы депутаттар анықталады. Бізде осы саяси ахуалдың жәнегі дүзелуі не болмаса былайша айтқан кезде неғұрлым жәнегі партиялардың әрекетіне байланысты болып отыр бүгінгі күнде. Бүгін биліктік партиямен қатар ол қандай партия екенін білесіздер, биліктік партияның қандай партия екенін. Сонымен қатар басқа партиялар өзінің шын мәніндегі бағдарламасында жазылған, оның уставында көрсетілген негізгі мақсаттық міндеттерін атқара алатындығын осы парламент алдындағы және жұмыстар айқындау керек. Өйткені халық көру керек, шын мынау бүгін ауыл шаруашылығын қорғайтын партия, или мынау өндірісті қорғайтын партия, или мынау жәнегі бүгінгі күндегі біздің руханиятты немесе басқа да біздің ұлттың мәселесін қорғайтын партия екенін азаматтар көру керек. И сол партиялар соған қатысты әрекеттерін жүзеге асыру керек деп ойлаймын. Ал жекелеген кандидаттар ол және жергілікті мысалы әрбір облыс, әрбір учаскеге сайлау учаскелеріне байланысты сайланғандықтан ол депутат сол участоктың, сол өлкенің, сол жердің проблемасын, мәселесін көтер алу керек. Тұрғыны болу керек шығар, иә? Әрине, оған байланысты талаптар қойылған. Әрбір кандидатқа, сайланатын кандидаттарға жәнегі нақты талаптар қойылған. Өйткені сол жердің азаматтарымен сайланғандықтан ол сол жердің азаматтарына танымал. Былайша айтқан кезде ол жерден былайша айтқанда дауыс жинай алу керек. Оған өзінің бағдарламасын өткізе білу керек. Өзінің бағдарламасын ұстанатын негізгі қағидаларын адамдарға түсіндіре алу керек. Сондықтан ол жәнегі енді біз жәнегі
Қазақстан Республикасының азаматы кез келген республиканың кез келген жерінен сайлануға құқығы бар ғой. Сондықтан мысалы бізде сенатта ерекшелік бар. Сенаттың депутаты сол жерде, сол аумақта нақты тұру керек деген. Ал мәжіліске байланысты ол аумақта тұру деген жәнегі нақты жәнегі талап жоқ. Енді біз не күтеміз деген кезде біз қазіргі міне күні анықталды. Саяси партиялар сайлауға жәнегі қатысты өзінің үгіт-насихат жұмысын жүргізілетін күн анықталды, қай уақыттан бастап жүргізеді. Біз осылардың әрекетін күтеміз. Бұлардың осы бір ай ішіндегі сайлауға дейінгі бір ай ішіндегі әрекеті біз сенеміз сол әрекетте сол берілген өздерінің жолдауларында, өздерінің бағдарламасында көрсетілген негізгі бағдарламалық өздерінің ұсыныстарын орындайды. Парламентке барған кезде, мәжіліс депутаты болып сайланған кезде де осыларды жүзеге асырады деген сеніммен қараймыз. Жақсы, рахмет сұхбатымызды. Сәлден кейін жалғастыратын боламыз. Қазір көрермендердің назарына Еркеназ Төлеубекованың Білгенге Маржан айдарына жасаған бейнематериалын тамашалайық. Қайлы күн, сіздермен бірге Еркеназ Төлеубекова. Бүгін біз сіздермен шаштараз мамандығы туралы айтатын боламыз. Шаштараз бұл сұрт көзге оңай кәсіп болып көрінгенмен олай емес. Себебі шаштараз жай ғана шашты қиып қоймай, оны әр адамның келбетіне сай қылып қиып, бұйралап әсемдеп береді. Бұл мамандық өнерлі болуды қажет етеді. Өйткені шаш қоюдың өзіндік қыр-сыры бар. Шаштараз бүгінгі күнде өте креативті мамандықтардың бірі және жоғары беделге ие. Шаштараз мамандығы туралы ақпарат алу үшін Елмира апайымызға сұхбат алуға келдік. Сәлеметсіз бе, Елмира апай. Өзіңіздің мамандығыңыз туралы айтып берсеңіз. Маған шаш әрлеу ұнайды, сондықтан мен шаштараз болып жұмыс істеймін. Осы мамандықты таңдағаныңызға не себеп болды? Маған шаш әрлеу ұнайды. Қыздардың сәнді болып жүргенін ұнатамын. Шаштың әдемілігіне, сау болуына қандай факторлар әсер етеді? Дұрыс тамақтану керек. Шашты күтіп ұстау керек. Шашқа арналған қандай кәсіби косметикалар қолданасыз? Және неліктен олар ұнайды? Шашқа түрлі маскалар бар қазір, бальзамдар бар. Мысалы, майлы шаштарға арналған бальзамдар бар. Құрғақ шаштарға май қосылған бальзамдар жағуға болады. Майлар бар қазір түрлі басқа жағатын, шашқа жағатын. Солармен қолдануға болады. Қазіргі кезде қандай шаш үлгісі трендте? Ұзын шаш па, әлде стилді қысқа шаш па? Әркімнің талғанына байланысты. Әр түрлі шаштар трендте. Еркеназ, мен саған қазір шаш өру үлгісін көрсетейін. Жақсы. Еркеназ, мен шашты бітіп төбе жағын жинап аламыз. Шашты резинкасын көрсету үшін шашпен жауып қоямыз.
бүгінгі қызықты сұхбатыңызға көп рахмет. Еңбегіңіздің жемісін көріңіз, клиенттеріңізді әдемлеп, жақсы көңіл күй сыйлап, мол табысқа кенеле беріңіз. Сау болыңыз. Сау болыңыз, рахмет. Ал енді құрметті көрермендер, міне шаш үрудің үлгісін өздеріңіз көріңіздер. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Берген аз балапанға көп рахметімізді айтамыз, сұхбатымызды жалғастырамыз. Айрат Мырза, енді мысалы болашақ халық қалаулысының жас ерекшелігіне де тоқталғым келіп отыр. Сіздің пікіріңізді білгім келіп отыр. Мысалы, мәжіліске жасы 25-ке толған, мәслихатқа жасы 20-ға толған азаматтар сайлана алады. Енді біреулер жас үлкен болса тәжірибесі мол дейді. Екінші біреу мысалы жас келсе іске деуі мүмкін. Үшінші біреу жас болса жаңағы тәжірибесі аздау, сенімсіздік жаңағы тудыруы мүмкін, иә? Сіздің ойыңызша. Әрине. Біз осы тәуелсіздік алғаннан кейін 2030 деген бағдарлама қабылдадық мемлекетіміз. 2030 деген бағдарлама қабылдаған кезде тәуелсіздіктен кейін 40 жыл мерзімге жоспар жасаппыз. Сонда мен ойладым, бұл неге 40 жыл деп алынды? 40 жыл деп алынған себебінің бірі 40 жыл, қазақ 50 жылда ел жаңа дейді. 40 жылда белгілі бір ұрпақтың алмасуы жүзеге асады. Бүгінгі күнде де, мысалы, парламент сайлауының қарсаңында да белгілі бір ұрпақтың алмасуы жүзеге асып жатыр. Бірақ бүгінгі күні адам жасы ұзарып бара жатыр. Мысалы, 70 жаста, 80 жасқа дейін адамдар еңбек қабілеті жоғары. Бұрынғы біздің үлкен бір ұрпақ, екі ұрпақ бұрынғы аталарымыз секілді емес, еңбек қабілеттілік жоғары. Сондықтан бұл жерде тек қана жас айырмашылығы бойынша жоқ, мынау дәнегі осындай жастағы адам деп тәжірибелі, шын мәніндегі отан сүйетін, отанын жақсы көретін, ұлтын жақсы көретін адамдарымыздан айырылып қалмауымыз керек. Бұл бірінші. Екінші, бірақ жәнегі парламенттегі депутаттардың көп бөлігі жастар болғанын қалаймыз. Өйткені бүгінгі, мысалы, қарапайым болашақ бағдарламасын алайық. 10 мыңға жуық біздің жастар сол бағдарламамен ғана шетелден оқып келді. Одан басқа өз тарапынан қаншама және шетелдік тәжірибені көріп, шын мәніндегі демократиялық зайырлылықты және әлеуметтік мемлекеттің шын мәнін көріп келген біздің жастарымыз өзінің бойындағы жиған тәжірибесін, өзінің бойындағы күшті біздің мемлекетімізді дамытуға салатын болса, ол өте жақсы болушы еді. Өйткені біз осыдан 1-2 жыл бұрын ғана біз жақсылықты да жамандықты тез бұтатын жәнегі адамдармыз ғой. Осыдан 1-2 жыл бұрын мысалы болған пандемия жағдайында біз жастардың ерлігін көрдік. Жастар тек қана медициналық мекемелерде ғана ерлік көрсеткен жоқ. Жастар мемлекетке көмек ретінде миллиардтаған суммаға жәнегі демалу аппараттарын өзінің қалтасынан ақша шығарып әкеп беріп жатты. Ешқандай қайтарымсыз. Өйткені жастардың бойында шын мәнінде олардың жәнегі ұлтына деген, өз еліне деген сүйіспеншілігі өте жоғары. Осы жоғары ұлтжандылықты біз пайдаланып, жоғары отанға деген сүйіспеншілікті пайдаланып, жастарымыздың бойындағы жақсы күшті, жақсы бағытқа қойып, жақсы жолға қойып, оларды шын мәнінде отанына қызмет ететін адамдар ретінде біз оларға мүмкіндік беретін болсақ, олар бізді төмен қаратпайды деп ойлаймын. Өйткені бүгінгі мына ақпараттық ғасырда ғылымда, техниканты игеру тез-тез заманда біз жастарға мүмкіндік беруіміз керек. Дұрыс айтасыз. Енді Айрат мырза, тағы бір қорытынды сауал болсын. Қазіргі уақытта осы қоғамның және халықтың сайлауға деген сенімі қандай?
сайлауға деген сенім, мысалы, көптеген мемлекеттерде, мысалы, дамыған, барлық әлеуметтік көптеген сұрақтар шешілген мемлекеттерде, егер де сайлауға халықтың көп бөлігі келсе, халықтың көп бөлігі келсе, мемлекет ойланады екен. Мына халықтың бір мәселесі дұрыс шешілмей жүр. Өткен сол мәселені шешу үшін олар сайлауға келді деп. Бұл бір мәселе. Ал енді мына жерде сенім мәселесіне байланысты. Егер де жәнегі айтқан сайлауға дейінгі уақытта біздің болашақ депутаттар, мәслихаттың, мәжілістің депутаттары шын мәнінде азаматтардың, әрбір азаматтың бойында ұйықтап жатқан жәнегі мәселелерді, оның бойында жүрген сұрақтарды анықтап алып, шын мәніндегі азаматтардың бойында жүрген мына сұрақты шеше алмай жүр, мына сұрақ, осы сұрақтарды анықтай алса, онда азаматтар сайлауға қатысады деп ойлаймын. Азаматтардың қатысуы жоғары деңгейде болады. Өйткені бұл 98 депутат, қаншама партия, қазір партиялардың өзінің ішінде қаншама өкілдері бар, олар да өзінің партиясы үшін дауыс беруге барады. Бұл жерде бір адамды анықтауға байланысты сайлау болып жатқан жоқ қой. Бұл жерде бүкіл институтты анықтауға байланысты сайлау болып жатыр. Сондықтан белсенділік болады деп ойлаймын. И белсенділіктің себепкері ол болашақ кандидаттардың іс-әрекеттері. Дұрыс айтасыз. Жақсы. Енді сізге көп рахмет айтамыз. Айрат Мырза, уақытыңызды бөліп, арнайы арнамызға келіп сұхбат беріп жатқаныңызға, пікіріңізге алғысымызды білдіреміз. Енді біздің көрермендерімізге айтар тілегіңіз болса. Енді біз әрқашан кез келген қазақ ауылы, қазақ үйі әрқашан мемлекеттен тосып отырмаған үй. Өзінің күнделікті шаруасын өз үйінің шеңберінде, өз ауылының шеңберінде шешіп. Бірақ мемлекеттік институттар біздің тәуелсіздігіміздің, осы бір тұтас жеріміздің сақталып қалуының кепілдігі. Ауылдағы біздің ағайындарымыз мал өсіріп отырған, не болмаса егін егіп отырған, өзінің күшіне сенеді, өзінің еңбегіне сенеді. Ал бірақ осы жерді, елімізді аман алып қалу, еліміздің біртұтастығын сақтап қалу мәселесі ол биліктің қолында. Сондықтан біздің азаматтар осыны жақсы түсінеді деп ойлаймын. Және шын мәніндегі өзіне сенімді адамдар парламентке де, жергілікті мәслихатқа да депутат барып баратынына сенемін. Жақсы, көп рахмет сізге. Күніңіз сәтті өтсін дейміз.